Есепте тұрған сотталушылар арасында қайталап қылмыс жасау факция займай тұр. Биылғы цифрларды айтсақ, 2,3%-ке өсім бар. Тойтарысқа тосқауыл қылмыстың жолын кесу мақсатында пробация есебінде тұрған істі болғандарды инспекторлар жаппай тексерді. Заңға сәйкес оларға түнгі 22:00-ден кейін далаға аттап шығуға рұқсат етілмеген. Істі болған әр азаматты пробация инспекторлары дәл осылай жіті тексеріп отырады. Өйтпеске амал жоқ, себебі есепте тұрғандар кейде заңға ат үсті қарайды екен. Солардың бірі мына азамат. Оңай жолмен ақша тауып еті үйренген оның жазасы жеңіл емес. Тәртіпке бағынбаған соң тиісті шара қолданылды. Біраз қиғылық салды. С понедельника я же сказал, что до 15 суток подавать операционную жалобу в областной суд. Бостандықтың қадырын білмеген соң тиісті органда заң аясында жазасын күшейтті. Ал мына сотталушы Өзбекстан азаматы ойда жоқта аяғын шалыс басып, теріс қылыққа барды. Тағдырдың маңдайға жазғаны осы болған соң көнеді ғой. Кешкілікті уақыттарда сағат 10-нан 6-ға дейінгі аралықта үйде болу. Ескертусіз басқа жаққа кетіп қалмау, самовольный билет алып кетіп қалмау болмайды. Қай жаққа бір жаққа сұранатын болсаңыз да, обязательно түрде, жаңағы міндетті түрде қағаз жүзінде сұранып, хабарлама жазып, сол жағдайда ғана барып рұқсат етіледі сізге. Қылмыстың өтеуі жаза. Мамандардың сөзіне сенсек, пандемия басталғалы ұсақ құқық бұзушылық, ұрлық, зорлық, зомбылық көбейіп кеткен. Мұның себебі жұмыстың жоқтығы, мардымсыз жалақы. Қазіргі мына уақытта амнистия деген заң қолданысқа енгелі жатыр берсі. Енді мүмкін негізінде сот үкімін тағайындалғанда жаңағы ол кісілерге жаңағы мүмкіндік береді соттың тарапынан. Жасаған қылмыстарының ауыртылығын бәрін зерделеп келе, бұрынғы жаңағы ол кісіге жаңағы түзелуге деген мүмкіндігі бар шығар деп судья тарапынан, сот тарапынан, жаңағы заң тарапынан мүмкіншілік беріп, солай қоғамнан оқшауламай жазасын қолданады. Өкінішке орай ол фактіні жаңағы біздің жастардың тарапынан соны мүмкіндікті пайдалана алмай жатқандар бар. Қазір есепте қоғамнан оқшауланбаған 822 сотталушы бар. Оның үшеуі кәмілет жасқа толмаған жасөспірімдер. Шартты сотталғандар 142, қоғамдық жұмысқа тартылғандар 13, белгілі бір қызметпен айналысу құқынан айыруға сотталғандар 57, ал бас бостандығына шектеу жазасына сотталғандар 595. Қайраттың жұлдызы Жарылғаш Жалғасов, жаңалық қызметі.